Павлодар облысының Шарбақтауданына қарасты Маралды көлінің жағасында атыс болды. Сол маңдағы Жылыбұлақ ауылының 5 тұрғыны жарақат алған. Травматикалық қару қолданғандар көлге қойылған күзет фирмасының қызметкерлері екен. Осыдан 2 апта бұрында жергілікті тұрғындар мен көлдегі күзетшілер арасында төбелес болып, полиция араласқан соң барып тынышталған еді. Әбден ушығып, қару қолданғаннан кейін мәселенің анық-қанығын білу үшін Нұр-Сұлтан қаласынан Павлодарға Ішкі істер министрлігінің арнайы өкілі барды. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз Болат Аманбаев жалғастырсын. Естіңіз кім болады? Задержали вот с Артемием 2 мешка. Да, это не мой Артем. Көлдегі күзет алдымен осы адамды ұстайды. Тұзды судағы Артеме Салина деп аталатын құрт сөзін деп айып тағады. Бірақ жергілікті тұрғын мойындамайды. Күзетшілер ұрып соғады, травматикалық тапаншамен атады, сосын босатып ауылына жібереді. Кешқұрым көл басына Жылбұлақ ауылының тұрғындары келеді. Айғай-шу басталады, бірақ төбелес болмаған. Күзетшілер қару қолданып 5 бірдей жігітті жаралайды. Мына көлікке міне охранниктер 2 жерден пистолетпен атқан. Одан 2 немен дубинкамен соққан. Одан мен баламды осылай ұрып, кешет больницаға барып, міне балам жаңа ғана келді больницадан. Кешеден бері мен көргенде жоқым балам, жаңа көріп тұрм, ұрып денесін бәрін көрді қойған. Күндіз басталып, қараңғы түскенше жалғасқан кикілжің ішінде полиция қызметкерлері де бар. Бірақ оқ атқандарды ұстамаған аудандық бөлімге апармапты. Осындай тыныштық заманда атып саған, кінәлі болған күнде, оларды алып барып, заңды түрде жауап алу керек еді. Бұдар өз кінәдарын біле тұра, оны нетіп үшін, орысша айтқанда скрывать ету үшін, мынандай далаға тастап кеткен. Үкіметтің адамдары болған күнде, бұл өзі жауап алу керек еді анда барып, үкіметтің заңды түрде. Дерекке қарағанда кеуделерін резеңке оқтескен 5 адам дәрігерлік тексеруден өтіп полицияға арыз берген. Бүгін Жылыбұлақ ауылына облыстық полиция департаментінің бастығы Амантай Әубәкіров пен Ішкі істер министрлігінің арнайы өкілі келді. Тұрғындармен кездесіп, оқиғаның анық-қанығын білген соң кінәлілер заңды түрде жауапқа тартылады деп уәде берді. В отношении частной организации охраны. Жекеменші күзет мекемесіне қатысты қылмыстық заңның 252 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Яғни өз өкілеттіліктерін асыра пайдаланып, травматикалық қару қолданғандар үшін айыпталады. Ал өзін білімдікке салып күш қолданбақ болған жергілікті тұрғындар 389 бап бойынша жауапқа тартылады. Жергілікті жұрттың да, көлге келген инвестордың да қызғыштай қорып жүргені Артемия Салина атты су жәндігі. Қазір қара нарықтағы бағасы шарықтап тұр. Бұл құртты бейберекет аулау экологиялық апатқа келуі мүмкін. Оның үстіне Жылыбұлақ ауылы маңындағы тұзды көлдің құрамы ерекше. Білетіндер батпағының өзі емдік минералдарға бай дейді. Ал құрт аулауға ешкімге квота берілмепті. Бұны облыстық полиция департаментінің бастығы жария етті. Соған қарамастан сұғанақ көз Мұзафар Әлімбаев ағамыз әңге қосқан Маралды көлінің мазасын кетіріп тұр. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.